Сәлем балақай, біз бүгін мамандықтармен танысамыз. Бұл адамның мамандығы дәрігер. Ол емханада немесе ауруханада жұмыс істейді. Дәрігер ақ халат пен қалпақ киеді. Ол науқас адамдарды емдейді, дәрі жазып береді. Дәрігердің кабинетінде әртүрлі медициналық құралдар бар. Мектепте балаларды мұғалім оқытады. Ол тақтаға есептер жазады, ал оқушылар оларды шығарады. Сабақты түсіндірген кезде мұғалім таяқшаны қолданады. Мұғалімнің үстелінде оқулықтар жатады. Бұл оқулықтар бойынша мұғалім оқушыларға білім береді. Бұл аспаз. Ол әртүрлі дәмді тағамдарды дайындайды. Аспазға кафедегі барлық адамдарды тамақтандыру үшін бір уақытта бірнеше тағамды пісіру керек. Оған жұмыс істеу үшін әртүрлі азық-түлік, ыдыс, электр плита керек. Аспаз киімін былғап алмау үшін алжапқыш және шашын жабу үшін қалпақ киеді. Құрылыста кім жұмыс істейді? Құрылысшы. Ол үйлер, дүкендер, мектептер және басқа ғимараттарды салады. Құрылысшы комбинезон киеді. Комбинезонның қалталарына әртүрлі құралдар салуға болады. Мысалы, қалақша, балға, деңгей және басын қорғау үшін құрылысшы каска киеді. Дүкенде сатушы жұмыс істейді. Ол дүкенде азық-түлікті сөрелерге қойып, бағасын жазады. Кейбір азық-түлікті өлшеп сату керек. Ол үшін сатушы электронды таразыны қолданады. Сатып алушының барлық азық-түлігінің бағасын санап, сатушы ақша алады. Кассадан чек беріп, қалған ақшасын қайтарып береді. Сатушы алжапқыш пен арнайы бас киім киеді. Полицей адамдардың тыныштығын қорғайды. Оның арнайы формасы, фуражкасы мен қаруы бар. Полицей көмекке тез келу керек. Сондықтан онда полиция мәшинесі бар. Егер полицейге көмекшілер керек болса, ол қосымша күшті рация арқылы шақырады. Қане балақай, мамандықтар туралы жұмбақтарды шешіп көр. Емханада қарасаң, ақ халат киіп жүреді. Суық тиіп ауырсаң, асығып саған келеді. Қызуың көтерілсе, дәрі жазып береді. Бұл кім? Дәрігер. Білім аламын десең, ол саған көмектеседі. Талпынып оқып жүрсең, саған 5 қойып береді. Бұл кім? Мұғалім. Бір қолында қасығы, бір қолында азығы. Ақ қалпағы басында, тұр плитаның жанында. Бұл кім? Аспаз. Бізге жылы үй салады. Кірпіштерді қолданады. Қалақшасы қолында. Кім екенін таптың ба? Құрылысшы. Он мен күрішті өлшеп, азық-түлікті реттеп, ақша санап қарашы, кассада тұр.
Сатушы. Орнатады тәртіпті, жұмысы да қауіпті. Ол ешқашан қорықпайды. Ұрыларды ол ұстайды. Бұл кім? Полицей. Тамаша. Сау бол.